Söz kadırın, öz kadırım degen kalpız. Bırak bugün de odan da kalp para jatkandaymız. Arsız külkü, arzan söz de estigende amalsız osunday oyda kalasın. Bu rette söz ustağan akeler ne dereken? Armısızlar, Jetsu arnasında akelerdin angimesi. Bizdiñ bugünkü konağımız tanımal aytıskер akın, Alatau gazetinin bas redaktörü Aytakın Bulgakov ağamız. Hoş geldiniz ağa. Rahmet. Sonumen Aytakın ağa, äңгімемізді бірден бастап кетсек, жалпы қазіргі қоғамда, қазақ шаңырағында сөз қадірі қалды ма? Осы сауал, Данияр, мені көп толғандыратын сауалдың бірі. Жалғыз менің ғана емес, бүкіл қоғамды, өздерің сияқты интеллигентті, сөздің қадірі қашты әзір. Адамнан қайыр қашты. Қарағайдан чайыр қашқан заман тура осы заман болды. Айтақын Мұхамадиұлы Бұлғақов, Алатау газетінің бас редакторы, ақын. Мәдениет саласының үздігі төсбелгісінің иегері. Моңғолия Демократиялық партиясының Моңғолия тәуелсіздігінің азаматтардың құқығын қорғаудағы ісіне үлес қосқан үшін орденімен марапатталған. Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің Қазақстан полициясына 25 жыл мерекелік медалінің иегері. Тіпті басқаны бұлай қойғаның алдында, елдің алдында жүрген, елдің тізгінін ұстап жүрген адамдардың өзі тек қана жазып берген баяндаманың өзін түсіндіріп әлең оқып шығады. Елдің тізгінін ұстаған адам сөзге шешен болу керек, сөзбен ұйыта білу керек. Біз мың жерден жамандасақ та, кешегі комсомолдың заманында, кешегі коммунистің заманында екінің бірі оратор еді. Ғалым Тұрғанбай, анау Серік ақын бекіп, мына Наурыз Қылышбаев та қағазға қарамай сөйлейтін. Елдің алдына шығып сөйлегенде солардың сөзіне ел үйіп қалатын кәдімгідей. Ай, не деген шешен? Ана мінберлерден сөйтіп мынау не деген оратор дейді. Міне, бұл сөздің қаймағын қалқығандар. Әзілдерде білім жоқ деп айта алмайсың. Тіл біледі, сауатты, бірақ тілінде тікен бар. Сөзінің, адамның сөйлеп отырған сөзінен оның қадірін білесің, және мінез құлқын білесің. Және оның қай деңгейдегі баш екенін білесің. Міне біздің қоғамдағы орын осы. Ал отбасында бұл тіпті төмен сорақылық дәрежеге жетті. Сөздің мағынасын білмейді. Не айтып тұрғанын білмейді әкенің өзі. Сонда біздің сөздің сөлін сығып алатын қазақтың қара сөздің қаймағын қалқып алған дәстүріміз қайда кетті? Бізде дәстүр өлді, салт өлді. Мына іргені ашып тәуелсіздік алғаннан кейін, жаһандануға кіргеннен кейін батыстан ырым сырымды аламыз деп батыстың әлем жәлемін жапсырамыз деп біз тілден де діннен де салттан да дәстүрден де кеттік. Екі сөздің бірін орысша, екі сөзіңізде отбасында сөз қанып алмайсың. Тойға барсаң ақсақалдар бата бере алмайды. Бір ауылды бір ақсақал басқаратын заман еді ғой кезімізде. Біздің қазақтың, бізді құртқан, біздің түбімізге жеткен осы Октябрь революциясы қалай орнады, қазақты міне өшірді. Біз Бейімбет Майлиннің тілімен айтқанда Раушанның коммунист жасадық. Міне әйел мен еркектің арасын тіркестірдік, содан құнымыз кетті, сөз кетті. Айтақын аға, сөз демекші, қазақта әке сөзі деген бұл бір шек, бір деңгей еді ғой. Әке сөзі антпен, уәдемен пара-пар еді. Қазіргі әкелердің сөзін тыңдап жатамыз да, екі сөйлейтін еркектердің көбейіп кеткенін байқаймыз. Не істейміз аға? Не істеу керек? Бізде білім саласын қайдан әкелу керек? Мектептегі бәрін жиып қойып, салт дәстүрді оқыту керек. Қазақтың сөзі қалай еді? Анау әкең келе жатыр. Әкеңе айтамын. Әке қабағымен бір отбасын ақтыратын. Әке. Бір ауылы. Әкесі ала көзімен айтса, жұбайынан бастап баласына дейін безіп жоғалатын. Әзір әкесін қабағынан алмақ тұр, әкесін сақасын алып жерге сүйреп жүрген. Шешесін шашынан тартып сүйреп жүргендер бар, жағдай бар. Біз жабайы, анайы дүниеге өтіп кеттік. Өте қорқынышты дүние. Бара-бара біз бір рудан жеті атаға толмайынша қыз алмайтынбыз. Әзір бір руды бір ру алып жатыр. Мен осыны көріп, мен осыны 3-4 көріп, батырып айттым да, мынау несі, не масқара. Енді балалар асыл бөлеміз деп айтты. Махаббат деп айтты. Бұл махаббат емес, бұл машақат. Екіншіден әкенің рөлін түсіріп жүргеніміз сондай. Аналарды біз матриархатқа билік беріп қойдық. Әзір кейбір отбасында Қазақстанда мен өтірік айтты демесең, 50% әйелдер билейді отбасын. Аузыңды жап, мен отырған жерде. Мен асырап отырмын үйде дейді. Неге аға? Себеп? Себеп еркектің ынжықтығы. Себеп өлді еркек.
Erkekin jıktığı. Kaçsak erkek bolamız endi? Kaçsak erkek bolasın, olsun urpaq tarbiyeli kerek. Aldın bizim tolkun ketti şu. Sizin bizim tolkun ketti. Şimdi mektepten, dasturdan bastap, akenin bosagadagı bagası kanday, akenin otbasındagı bagası kanday, aşık sabaktar jürgizip oturup, balaga dasturge karan kelip. Misal siz karangız Türkmenistan'da. Türkmenistan en astarlı deydi go, bırak da onlarda salt dastur, lükündü süyla Özbekistan'da. Bärin akeler erkekler çeşedi. Bir köşenin boyunda tükül aksakallar özleri çeşedi eken. Tükül. Ol kılmış jasasa da, kızmetke barsa da, tertip ızık koysa da aksakalların alkasını salat eken. Bizde aksakalların alkası bar mı? Bar koya. Bar. Ol kayda äkim karanın mağayındar jürgün. Äkine çapan giyip kanivert alıp jürgündür. Olar iştenge çeşemaydı. Мен олардың бір екі жөнінде де айтқам, сіздердің осы құқықтарыңыз қалай деп. Я ана баламыз ана қызметте отыр, соған кесір тие ме деп сөйледі. Одан көрген бала ынжық па өспенді айтады. О да әкімнің табанын жалып өскен. О да қалыптан шығамайды, қамыптан шығамайтын нәрсе. Ал ол отбасына барып қалай билік жүргізеді? Айбат көрсете ала ма? Көрсете алмайды. Ол айтады, сен мұғалім анау не айтса дейді сен. Бір нәрсе соны тыңда, мамаңды тыңда дейді. Төбесінен бір ақ қояды. Сонда мектептен әкенің құндылығын оқыту керек. Kaymak sözün, sözge toktav, sözden alu, kazak ne kaydı deysin, söz süyüktün ötüttü. Söz benim toktatkan bizde. Azır biz kıytetse cüdür kalacı görüyoruz. Odan kalsa, azır bir karşılık koysan, sotka bir zan var, sot ben korktat, cüdürk ben korktat, yok. Ekede birlik yok. Ekede elcuvaz, bala ancak, sonra kayt koğan bolasın. Kayt memleket bolasın. Kim günel ağa? Kim günel? Erine koğam günel. Akeler de günel. Otbası tügel günel. Koğamdan basta otbasında akelerin de günel. Akesin günel. Ol o basta kimge üylenip jatkanın bilip kerek ko. Mınau menin jarım degen. Mınau menin bolajakta ala alamay ma? Men mına otbasın kura alam ba mına men? Mınaga men sözüm ötey ma dep. Sonra akeledi de eki sözüm bir jumyssız bolganın kiyin östüp kaldık jumyssız. Erkektin kazan oşak basında jürgeni jaksı emes. Erkek erkek bolu kerek. Әйел әйел болу керек. Еркек қазан ошақтың басында жүрген еркек ол жартылай әйел деген сөз. Көмектесу керек. Біз тіпті заң жүзінде де бекітіп қойдық қой айтақынаға. Бала күтімімен еркектер декреттік демалысқа шығатын болып отыр. Батыстан алған дүниеміз ғой. Батыстан алған дүниеміз. Ол баласы 4-5 бала болып есеңгіреп балаға үлгірмей жатса. Қазақтың аркетип тапқан екі бала. Кейбір отбасыларында бар 4 бала. Со төрт балаға, екі балаға бір әйелдің шамасы жетпесе, ол несі әйел? Оны асыраймаса еркектің несі еркек? Алдыңғы бір хабарымызда біз дәл осы тақырып жөнінде пікірталас жасадық та, егер әйелдің тапқан табысы еркектен артық болып тұрса, сол әйелдің табысына байланысты отбасының берекесі байланысты болып тұрса, онда еркек неліктен жұмыс жасап жүруі керек, неліктен ол үйде бала бағып отырмау керек деп бір ағамыз өзіме қайыра сұрақ қойды. Дұрыс емес. Мен бұл пікірмен қолыспен келіспеймін. Кім айтса да. Мәселе табысты емес. Әйел көп тапсын, еркек көп тапсын. Бір үйдің қазанына түсіп жатқан дүние ғой. Қапшыққа түсіп жатқан. Бұл әйелдікі қайрап жығып беру деген сөз еркекті. Любой әйел айтады, мен сенің көп табысып жатырмын. Сен не көкіп тұрсың дейді еркек. Ол ана отбасындағы балашаға әсер етеді. Мүмкін әйелдің пысықтығы бар шығар. Мақал бар ғой. Жақсы әйел жаман еркекті адам етеді деген. Адам етіп сүйреп жүрген шығар, бірақ ана тапқан табысын салық бетіне салып, балалардың алдында әкені жастып, әкені төмендетіп, етегімен басып, мен үйдің қожайыны, мен тауышып отырмын, мен сөйлеймін, мен не айтсам сол болады десе, еркек өлді ғой. Ол еркек, ана әйелге жығылып берген еркек, өзінің намысын берген еркек, ол еркек емес. Ол басындағы телпегін шешіп алып, жаулық салып жүру керек. Дұрыс емес. Мен жұмыстан кесіне тамақ дайындап қой, сен мынаны пісіріп қой, балаға қара деген. Ол дұрыс емес ол. Көмектесу керек шығар. Көмектесу керек шығар. Жай келетін болса, мүмкінсе, бірақ ерекше қазан ошақтың үстіне белін бартып келіп кіріп кеткен еркектерді көріп жүрміз ғой. Кір жуып жүрген еркектерді көріп жүрміз. А бұны қалай еркек деп айтасың? Сіздің ұғымыңызда нағыз еркек қандай болу керек аға? Еркек айбатты болу керек. Еркекте қабақ болу керек. Еркек әй деген кезде, әй деген уақытта ағыл керек. Олар жұдырға алып, тоқпақтап көзін көгерту дұрыс емес әйелге. Әй деп айтқан уақытта әйел де бала да қыл керек. Соны еркек шешу керек үйдің мәселесін. Мысалы әйел адам бір нәрсе үйге қажет болса, үстіне тон алып кию керек болса да, ол жолдасына айту керек, мен мынаны алсам бола ма?
Sizin otbasında dəl osunday mağa jağday? Mindet solay. Yine balların köpnesine arlaspayın. Alatın çıxar, almaytın çıxar. Men ne aytsam, üyde ol, bolad. Mına nese bolad, men balların kede alıp, papamla da jasaymız ba, deyip. Mına bolad, mına bolmayt deyim, bol qaytaylarım amin. Aylanıp, aylanıp, qaytadan suray. Papa, oylanıp, kürş birden kede. Sonu aytam jobasın. Ya, bol, bolad masam, mına qalay boladı? Bol qaydara degen jetedi. Mına bağası qanca, mına nesu qanca. Sırapşıldık degen nese bar. Kebiru sırapşılıkka jol bürek turdu. Bolmaydı. Al bağınatına el bar, bağınbaytına el bar. Менің де отбасында да сыяқ сыңдылай, менің де отбасында да чешмей жатқан проблема жетеді. Бірақ ол ішкі көкіне ғой. Ішкі көкіне. Бірақ қалай болғанда да еркекті әйелге жауап беруге болмайды. Айтақын аға, сөзді жастайыңыздан серік еттіңіз, қару еттіңіз. Жалпы бала тәрбиесінде сөзге көп жүгіндіңіз бе, әлде мына қамшы белдікке көп жүгіндіңіз бе? Екі ұлыңыз бар ғой. Екі ұлым мен де Алла берген бесеу болған. Үшеуін Алла тағала өзі беріп өзі алды, үшеуі қыз еді, екі ұлы бар. Мен балаларды кішкене кезінде белдікпен ұстадым. Жандарбектен сұрасаң да айтады. Кәдімгідей белдікпен шыңғыртып жүретін. Сабақтан барып мұғалімдер кәдімгі арышағым айтқан кезде белдікпен. Әзірде үлкен баламда кейде қол жұмсап жүремін. Үшке келді ғой, отбасы бар ғой. Кейде ырқым келмесе қол сілтеп жүремін. Чапалақпен тартып жүремін. Ол неге ол? Не ондай жасайды дейсің? Отбасын маған тыныштау керек деймін. Ана балалар өмірге әкелдің бе? Бала жыламау керек. Көрдің бе? Тозағын күйесің тозағына. Отына жылынасың, еліне қанасың. Соны. Ол егер бұл бес еркімен жіберіп, балансаң, ақылдаспаса, не болса ол әке несі әке? Иә. Астанада жүрсе барып қалдарын қалай деп екі күннің бірінде сұрап тұрасың. Отбасыларың қалай, дұрыс па? Сыңылдап тұрған жоқ па? Деп. Балаларға қатты болғанмен немереге жұмсақ шығарсыз. Немереге жұмсақ. Баланың кінәсі жоқ қой немеренің. Бұл олар өте қылық тәтті, кішкене кезінде қалай шыбықты кішкене майыстырсаң ол майысып өседі. Кішкене кезінде шыбықты суға түзеп өсірсең, белгісін, ол түзу кетеді. Біздің міндет әкелік борышымыз, аталық борышымыз оны біз жол көрсету. Жолды. Кінені келе-келе 13-14 келгенде приходной возраст дейді ғой. Сол кездерде түзу өткізіп жүрсең, бала соғалып кетеді. Күні бүгінге дейін мен немереме де, балаларыма да айтамын, ала жіп аттама. Өтірік айтпа. Өтіріктің ертегеші сор болады. Түзу жүр, тура жүр. Бір тілім нан десең де, бір тілім қара су ішсең де, адалыңнан же. Ұйқың тыныш болады. Біреуден бірден алсаң қайтар уақытысында. Қайтара алмасаң, ол саған өзіңе сор. Қайтарамай жатқандар бар да. Мен бәрін бірдей, менің де отбасымда ондай жағдайлар бар енді. Жасырып жапқан болмайды. Мысалы, айтақын аға, енді сіздің өзіңіз көрген тәрбие мен сіздің балаларыңызға берген, немерелеріңізге беріп жатқан тәрбиенің арасында айырмашылық бар ма? Айта кетейік. Жер мен көктей айырмашылық. Әзір қала мен дала бірігіп кетті. Мен шынымды айтайын, бізді қаланың салты құртты. Мынау совет кезінен бастап. Қаланың қаймағы қандай еді? Алды. Үлкен келе жатса аттан түсіп атын байлайтын әкелердің, соның батасын ал дейтін. Үйге қонақ келсе қолына су құйып, орамал салып, соның батасына барып шығып, анан босап отырып қой, әңгіме тыңдата атаның, әзір оның бірі де қалған жоқ. Ауылдан сен. Қалада тұрмақ ауылдан таппайсың. Әкелік мейірім таппайсың. Данияр ауылдан. Әзір жиылып, бірең саран үй бар болса бар шығар. Бірең саран отырып жиылып, ішіп одан қалса, жегендерін айтып, кигендерін айтып, байлықтарын айтып, әзір бәсекенің заманы түсіп кетті. Мен көп ортада жүрем ғой, көп жерде білем, қарап отырам ғой, білкім қабалдарын. Сонда бізді осы қала несі құртты. Ауылдың бұрын ақсақалдар отырып әңгіме айтқан уақытта әскерге кетіп бара жатқанымызда бүткіл ауылдар баталып шық дейді. Барып баталатынбыз. Әскерден келгеннен кейін қайтадан кеп сәлем бер. Ана үйде ана кісі қайтты, сен жоқта қайтты. Бар деп танысың танымасың соның баласын ертіп анау бейіттің басына құран оқытып үлкендер сен бар құран оқып дейді. Бұл тұнып тұрған тәрбие еді ғой. Осы тәрбие әзір ізі де жоқ қой мұның, жүзі тұрмақ есі де жоқ. Мұнда айтын, қандай еді? Атқа баланы кішкене кезінен атқа мінгізіп отырғызып аттың ашамайға мінгізіп бес жасына мінгізіп баланы әкелетін. Сен ер азамат боласың, мынау сенің құлының деп әсіресін іліп беретін, құлағын таңбиін салып тұр. Сол соған еліктеп бала соның маңайында жүретін. Әзір ауылда бұл бар болса бар шығар, жоқ болса жоқ шығар, білмеймін мен. Бірақ көп бар деп айта алмаймын.
Birin saran bar çıkar. Mınau senin tulparın, mınau senin nindi aytatın çıkar. Hazır at jarısının özünde bäseke, mümkünün özünde bäseke, hazır bäsekenin dәwri. Hazır sözün qadırı joq, söz qadır ketip qalgan. Sözdü. Balanın tärbiyesi men bugünde atana emes, qoğam. Yağni qoğamning dayındap qoygan arnay institutlar aynalsıp atır. Mektepke deyingi tärbiye bar, mektepdik tärbiye, odan joğarı oqu tärbiyesi. Balağa balanın kalıptasuına atananın katısı öte az. Jok. Jok dep aytuğa bolat. Yani bizdin mektepte, bala bakşada salt-dastur oqtamız deudin bär bekir bolat. Eger ol bala besikte son almasa. Besikten alu kerek. Sonun mektepte qaytan bağdarlama jasau kerek. Mektepte salt-dastur degen bağdarlama bolu kerek. Tiyim. Salt-dastur. Ana bosağanı kerme. Bizdin mektepterde jok emes aytaqnağa. Ata-baba dastur urpaqqa amanat deytin bir arnayı bağdarlama bar. Bul közbayaushılık qoy Daniyar. Көз баяушылық интернет қоятта міне аталарымыз мынандай болған, мынандай болған дейді. Көрсетеді бейді. Мінбей. А балаға оны сіңіріп қолмен ұстап көрсетпегеннен кейін, сенсің. Сіз айтыңызшы, одан бала қолмен ұстап өзін тәлім көрмегеннен кейін не болады? Кезінде болған, қандай еді ойбай, қарағазам деді мінбей. Балалардың жағын паша айтып, тақпаға айтып, мектептерде ол қалды 91 жылдар болған. Ол қазақтық қоғам құрылған кезде дәстүрден басталған. Сенсің. Әзір оның ізі де жоқ. Ол бағдарламаны мектептің бағдарламасын жасап тұрып бастауыштан, қажет болса балабақшадан жүріп бастап алып келіп бір бағдарлама жазып кітап жасау керек оны. Оған сонан кейін шешендік өнер деген болу керек, алып келу керек. Баланы шешендік өнерден тәрбиелеу, сөздің қадірін ұқтыру керек. Сөз дегеннің әрсен киесі бар, керек болса отқа салған көсеудің де киесі бар. Ана көсеудің де. Онда. Оның қасында сөз қайда деген? Оның қасында сөз қайда? Сөзге тоқтат, баланы сөзге тоқтатып үйретіп, сенің сөзді тыңдатып үйретіп, сенің күн үлкенді сыйлатып үйретіп, ағалдың кеспей, қандай еді ата-бабаларың? Ер адам атпен келерсе, челекпенен, бос челекпен өтпейтін біздің қазақ. Оның мәнісі неді? Мағынасы неді оның? Оның тәлімі кеңеді ғой. Ал соның бәрін біз жоғалттық та, әзір тура қарсы шаптырып қойдық. Бірінші, ол өз ойын айту керек бала, өзінің керек пікірін айту керек деген нәрсе. О да керек шығар пікірін айту, бірақ ол адамды былай тілмен айтқан кезде екеуінің арасында байланыс болмағаннан кейін бала өз бесінше кетеді, менікі жөн екен деп. Үлкен өз бесінше кетеді. Бізде әзір бала тұрмақ үлкеннің өзі сөздің жүйесін білмейді ғой. Не болса соны айта салып қарап отырады. Сөздің жүйесін білмейді. Еркегі де, әйелі де. Осыдан кейін қайдан отбасы болады қоғамда? Сізбен біз қызмет етіп жатқан журналистика саласы бүгінде белгілі бір деңгейде ағартушылық міндет атқарады. Сіз не істеп жатсыз дәл осы бағытта? Елге ағарту, халыққа жаңағы салт-дәстүрді насихаттау бағытындағы. Енді Даниар, мен тыңдасаң менің айтыстарымның көбінде осындай нәрселер айтылады. Мен ат баптау кезінде атты машинаға айырбастап жүрген кезінде ұранып көтергем. Ат тәзім машинаға айырбастап жүрдік деп. Бұл дарақылық еді шын керегінде. Былай айтсаң, айтыста қалып келген машинаның өзінде, ақындарға тіккен машинаның өзінде бұл мына барлықты көрсету, мүмкін көрсету керек. Мен осындай нәрсені көп айттым айтыстарда. Мен әзірде қолымнан қалам түскен жоқ қой енді. Мақалада да жазамын, жаздым. Отбасы туралы да жаздық мақала. Баланың тәрбиесіне. Мына екінің бірінің ажырасып жатқан жағы отбасындағы. Ажырасып жатқан мәселенің бәрі не? Осының бәрі дүние қоңыздықтан, қанағаттың жоқтығынан, әкенің әлсіздігінен, әйелдің әпер адуынлығынан бағынбай осы адуынлықтан кеткен дүние осы қоғамға алып келді. Бүгін үйленіп ертең ажырасып жатқандар бар, Даниар. Мен соған жүрегім ауырады. Мен айтып та жүрмін. Мен соттардың жиналыстарына да қатысамын. Олар жиі шақырып тұрады мені өйткені заңгерсің. Айтыңызшы, медиацияға шақырып маған кішкене сөз сөйлеп беріңізші дейді. Сол кезде айтамын, отырғызып қойып. Мына бұл тыңдаймаға сөзіңізді. Тыңдайды шыққаннан кейін кім біледі оны? Тыңдайды. Шыққан кейін. Әркім өз шешеді. Әркім өз шешеді. Енді мынандай бөлмеге алып келіп сөйлескеннің бәрі жинақталып отырады ғой. Шыққан кейін оның пікірі қандай. Оның біреуінің санасында қалса, ана кісі айттап, осы мерке дұрыс емес ау біздікі. Біздікі астамшылық ау, мына отбасымыздың берекесін кетіп жатқаны. Әкенің рөлін түсірмепті ау, еркекті бағаламаппын ау деп. Еркегі, әйелдің құнын білмеппін ау. Мына әйелді енді дұрыстап сөйлесіп мына баланың тәрбиесін тоқтап қалайық деген отбасын көрген жоқ. Некен саяқ.
Соңғы кездер қазақ журналистикасына қатысты да үлкен даудамай әңгіме болып жатыр. Жаңаға қазақ журналистикасында әсіресе қазақ тілді журналистиканың ішінде цензура көп деп жатыр. Енді нақты осы салада жүрген азамат ретінде сіздің осы тақырыпқа көзқарасыңызды білгім келеді. Цензура. Цензура бізді өте жоғары ғой. Телевизиядан айтудың өзінде де астарлап жоқалап айтады. Ана 31 КТК сияқтылар басып кеп қалған демесе, бірінкені басып кеп қалған. Оның өзінде де олар бірінкені батыр айтып қойып қалады да. Онда да сөздің салмағы жоқ. Егер де тілші барлығы тағы былай қойғанда, тілдің тағы былай қойғанда. Заңмен сөйлеймін. Ана даудамай деген хабарларды көремін. 31-дегі хабарларды көремін. Информациялар жібермеймін мен хабарларды тыңдап отырамын, көремін. Бірақ оны шешіп жатқан нәрсе. Бұған тікелей кінәлі цензура қойған біздің қоғам, біздің билік кінәлі. Совет өкіметінің көзінде мың рет жаманда журналист келе жатыр десе, журналист мақала жазса, министрдің өз қызметінен шығып кететін. Яғни Ара деген журналдар қандай еді? Сен бір ауылда бір шарба қисайып жатыр десе, ол ертең бюроға түсетін. Соған әкімет жауап беретін газетке. Санасатын. Әзір 4-ші билікті журналист адам деп санамайды бізді. Әйтеуір елдің алдына айтқызып қояды, жылына бір рет мерекемізге келген кезде құрметтеп қояды. Сонымен бітті. Ары қарай журналистің қоғамдағы рөлі қандай? Ол биліктің 4-ші биліктің мүшесі еді ғой. Оннан тыңдайық деп жатқан мен билігімді көріп тұрған жоқ. Шыны керек. Бұл журналистикада жүрген жігіттердің әлсіздігінен шығар онда. Өзімізден де бар. Өткізе маған. Өзімізден де бар. Егер ақпарат министрі осы кемшілікті түзеймін десе, бірінші баспасөзге дейін қою керек. Және әкімдерге тапсырма беру керек. Мынаның жазған сын мақаласына тапсырма жауап берілетін болсын. Шын ба, ақиқат па? Ақиқат болса түзеліп жатыр ма? Болмаса өтірік пе журналист жала жауып отыр ма? Онда журналист жауапқа тартылады. Осындай нәрсені қайтадан қалыпқа әкелмей. Қазір жоқ па аға ол? Жоқ, сіз әзір мен сан рет жазсам бір көрмеген жауап бермейді. Сіз жетісуден сұраңызшы бір жауап берді ме екен. Анда-санда жасалаштан оқып қалам, жауап берді деген. Қарап жатырмыз деп айтты дегенде жасалаштан оқиын. Ол үлде бір. Әзір кей мына әкім қаралардың көбі бұны көбінесе жергілікті жердегі білдір. Әкім қаралар үндемей құтылады. Айта берсін. Айтып қояды. Шаршайды. Шаршайтын өзіңде қоясың. Біздің сөздің қадыры қайда? Сөз қайда кетті сөздің қадыры? Оны сен айдалаға оғатқан мен аспанға атсаң ол өзіңе төбіңе түседі ғой. Сол сияқты аспанға атсаң айдалаға атқандай мен бірдей болады. Сөздің қадыры жоқ бізде қоғамда. Сөз қадыры жоқ. Біздің қадырымыз бұнақ депутаттың қадыры жоқ. Мен сізге былай айтайын. Депутат парламентте көтереді бір нәрсені айғайлап. Министрлікке хат жолдайды. Прокуратура заңды хат жолдайды шешіңдер деп. Ал оның артынан түйін не жатқанын айтылмайды да. Жазғанбыз хат. Жауап күтіп отырмыз дейді қайта бір сұрап салса. Міне біздің сөз. Ол енді былай алып қарағанда қоғамдағы ер азаматтардың ұсақталып кетуінен де ғой негізі. Біз қатты ұсақталғанымыз сондай біз ердік деген, ерлік деген және намыс деген нәрсені шыны керек бүркеп қойдық. Өлтіріп алдық. Бір 100 адамның ішінде бір 20-30 бар шығар. Намыстанып, күйініп, күйсем күйіп кетейін деп жанып аяғына дейін баратын. А қалғанның бәрі жауап қояды. Болды деп. Бұл танкі ғой билік деген танк таптап жүреді ертең құрып кетесің дейді да. Міне бізді құртып жүрген осы нәрсе. Егер тіпті намыстың өзін бөліп-бөліп тастадық қой аға. Хақ намыс, жалған намыс деген. Сол ғой сол. Егер соны халық болып бірлесіп талап қоя білсек, бірден міндетті емес көшеге шығып ұрандату, ебіз жалаулату, айғайлату, халқын алдына шығып билікті сабаймыз. Стол басында отырып шешуге болады. Сөзіңді өткізе білсең, ол көшеге шығып ұрандатып, тас лақтырып, милицияны сүйретуінің қажеті жоқ. Қоғам болып талап қоя білетін болса, өзің сияқты 10-15 адам, 5-6 адам бар, мына халықтың атынан кеп тұрмыз. Мынаған не дейсіздер? Столдың басында отырайық десе, билікте саңырау емес қой. Оларда қоғам тыныштығы керек. Бейбіттің халықтың бірлігі керек, рас па? Рас. Сөздің оларға да сөздің уәдесін орындағаны керек. Шешілетін нәрсені шешеді деп айтады. Хотя бы оныстың бір екеуін шешіп берсе, дұрыс қой. Қаржылық мәселесі бір мәселе. Кезінде мынау дәстүрлі қазақ қоғамында деп айтқым келеді. Әкелердің әңгімесі ел мен жердің ертеңіне байланысты.
Қазіргі кезде әкелердің әңгімесі көбіне ас үйден шығып жатады, көбіне арақ шарап қойылған жерден шығып жатады, және өзіңіз айтпақша, ішіп жеген байлығымен санасудан шығып жатады. Әкелердің әңгімесін қайтсе кірілетеміз аға? Бұл әңгімені айтамыз-айтамыз қаладау дәнер. Бұған кәдімгідей кішігін қоғам құру керек. Үйім құру керек. Өзің сияқты. Мен сияқты. Адамдар шығып, халықтың арасына үгіт жүргізуіміз керек жерде. Бізде әзір ақсақалдар алқасы деген алқа бар әкімдердің қарасында. Бірақ олар жұмыс жасап отырған жоқ. Бір ауылда төбелес болып қалса, жиналып әкеп соны кешірім сұратып, е болмаса, милиция шешетін нәрсе екен, біздің шамамыз жетпейді екен деген деңгейде қалып қалдық. Үйім болмай, қоғам болмай, бұл мәселе шешілмейді әкелердің рөлі. Әкенің рөлін қайда? Ол ауылдан басталу керек әкенің рөлі. Ауылдан басталып, соның басына үйітіп, тынбай бел шешіп, кірісіп, бұл 1-2 жылда шешілетін мәселе емес. Бұны жоспарлап отырып, бір ауылдың шетінен бастап, бір ауылды көрсетіп, міне мына ауылдан атай бастады деп, соны келесі ауылға апарып көрсеттіріп, ал эфирде отырып, қағазбен отырып жазып үйту керек, бүйту керек деген бұл құрғақ сөз. Мына сөздің қадірі қашады. Ондай үйім деймін де, айтақнаға. Сіз айтып тұрғандай үйім, Қазақстан әкелерінің одағы деген үйім бар. Қайбір жылдары 1-2 форум өткізді, Ақтөбеде форум жасады, менің есімде. Әкелердің жаңағы институтын қалыптастыру, әкелер беделін көтеру деген мәселелерді қозғады. Бірақ бәрі аяқсыз қалды. Данияра, оның қабырғасы бар, кіршасы жоқ қой. Қабырғасы бар, кіршасы жоқ қой, төбесі жоқ оның. Құры әтеуір ұрандатып, елдің алдына білетіп әкелді. Төбесін жабуға көмектесу керек қой. Төбесі жоқ қой. Енді сіз басқаны айтпай ақ қойыңыз. Біз ақсақалдардың баталар жарысын өткізіп жүрміз. Тілге мітез бірігіп. Ол батанында беретін адам таппай қалдық қой былтыр. Балпық бейдің 325 жылдан. Алдың жыл ма? Бата беретін адам таппай қалдық қой. Бата беретін адам жоқ болып қалды ғой. 4 облыстан келді, 4 аймақтан. Соның ішінен жібі түсі бата беретін адам таппай жаздық қой. Мен өзім жаздым соның. Аузының дуасы жоқ ақсақалдардың. Сон Батагөй деген нәрсе. Енді оны жалған бізде бәрі жалған театральный көрініс қой. Әкелердің несін құрдың, форум өткіздің, ұрандап жаздың бапты. Мынандай-мынандай өткіземіз жергілікті жерде деп. Аллаһу акбар ғой, жоқ, басталды да жоқ. Фундаментін құйып қойып, қабырғасын салған төбесін жаппасаң оны, ертең су алман деп басаң. Ол үшін айтып отырмын ғой. Ол үшін бұған шынайы кірісетін адамдар керек. Жоқ емес, халықтың арасында бар. Сіз сияқты, өзгелер сияқты жаны ашып, мынау халық қайда барады деп. Біздің бір нақтылап өтейік аға. Әкелердің негізгі міндеті не? Әкелердің негізгі міндеті өзінің отбасына. Өзі әке өзі қазықтай болмай, қаққан қазықтай болмай, отбасында береке болмайды әкенің. Әкенің негізгі міндеті отбасын тәрбиесі міндеті. Отбасын мықтыстаған әке мемлекетке лайықты азамат алып кеп бере алады. Отбасында. Отбасынан басталады. Кез келген нәрсе отбасынан басталады. Данияр, егер отбасында... Отбасына махаббаты жоқ. Отбасына жаны ашымаған әкенің отанға да ештемесі жоқ болады. Жоқ қой. Сонан кейін мына дәуірде бай мен кедейдің заманында әзір жасықтық тағы бар. Байдың баласы алшаңдап жүреді, кедейдің баласы кебенек киіп жүреді, анаған қарап жалтақтайды. Анаусын міне бай мен кедейдің дәрісі. Осының арасын теңестіріп ұстап отыру үшін бұрынғы байлардың арасында кедейлер барып босағада отырып өлең айтып өзін анықтау жүрген ғой. Ана бай манаптар үйге кіріп алған кезде сыртынан өлеңдетіп, ана бақты байлар қалай кірді мүмкін? Ассалаумағалейкум кезек. Сөздің қадірі бар еді аға. Иә. Ассалаумағалейкум кезектері елден жіп қоймаған кезектері дейді. Көрдің бе? Соны. Сонда ана төренің ананың сөзін тыңдап тұрған төре ақымақ емес қой. Сөздің қадірін біледі. Бұрынғы бай манаптардың кезінде тыңдап дастархан жиып ішіп отырып сөз жарыстырады. Дау шешетін. Сөздің салмағын айтатын. Иә. Соған бір 9 беріп жүретін керек болса, алдынан жүрсе, бір сөзге бола. Әзір сөз жоқ. Әзір дүние бүйім, сонан кейін бәсеке. Әкенің беделін, тағымнан да бір көзқарас бар да, әкенің беделі тапқан табысымен, алатын жалақысымен өлшенеді дейді. О да бар. Ол материалдық бүйім ғой. Иә. Ұйықтамай күні түні жұмыс істейтін әке бар. Бір табысына жетпей, тағы бір екі жұмыстар жасайды. Бір ғана жалаққа қарап ұйықтап, мен жұмыс істеп жатырмын деп ұйықтап жататын әке бар. Қайта мен мынадан артық жұмыс жоқ, өлдейсің енді маған дейді. Білдің бе?
Сиздин өмүрүңүздө жеңгейдин колуна карап калган кез болду мага? Мен жолдошум, мен турмуш кургалы бир жолдошум бир аз жумуш деди. Магазин бүтүрүп, сөнөстөн дейти алганга деген жок. Мен жеңгейдин колуна караган жок. Кудай үчүн Алла Таала тил берди, тил менен жүрдүм, той башкардым, бардым. Мен осы акыйкат айткан үчүн куугунда көрдүм. Бир жылда 7 жылдан жумушка кеттим, жумушсуз калдым. 7 жерге жумушка ауыстым. Ана жерге мен кудалган кезде мен ана көрбин диспансердин Серик Мусакан деген киши болгон, Серик Кадыр деген. Сол киши мен тыгып түндө түндө күзөттүрүп, мага 2000 теңге айлык берип отурган кездер болгон. Сондай нерселер болгон. Бирок айылдын колуна караган жок. Айылдын колуна караган жокмун, акеп бердим. Мен күнү бүгүнгө дейин тапкан табысымды айылдын колуна берем. Акелем, берем. Эн жарайды ал, эркектин миндети ал. Сурамайм, өзү билет. А пысык айыл сол бир тийинди, эки тийин жасайт. Ал амжык айыл барды чач жүрөтө жок, бутуп калды дейди. Бул да эркектин намысына тиет. Бирок энди айтакын ага, коомдо баары айтакын эмес. Өзүн өзү таппай калган эркектер бар. Бүгүндө сол жумуштун жоктугунан айылдардын колуна телмирип карап калган. Жакшы аке болмойду го ал, э? Жакшы аке болмойду. Сонун кийин так мына коомдо жумуш жок деген эркекти мен эркек деп айтпас эдим. Кирпиш кала, мына Ташкенттасы, жүктасы базарга таш кетер, итерптер жүргөн, Ташкенттер. Айтыр, бир тийин болсо да үйгө келесиң го, тауып. Эмнеси деп жатырмын го мен деп. Тапкан мынау чамам жеткен мынау десең, айыл деп түшүнөтүн чыгар. Э, бешара деп жатыр го. Тап декем деп бир болар болмас дейин. Кей энди коомдо да бар. Кейде курулушчуларда стетип-стетип алты жалаксын төрмөй лактырып кететиндер бар. Сынымы. Айлыгын ала алмай 3-4 ай, 6 ай созуп жүрүп алатындар бар. Сынымы. Ол бир жерде бир жерге бийлик араласуу керек. Эгер коганын эмесинесе бийлик араласып чечип бермесе лактырып кететиндер көп го энди. Ситетип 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 эңбегин бермей арам терип кайтарып жететиндер бар. Бирок энди мына мен бир азаматтарды билем. Калай көктөм чыгат, мына аэропорттун маңайынан чыгат да жер алып карбыз эгип табы болот. Айтып кыстай табынтан кыстай сонун соруп жатат да көктөмдө кайтадан кирсетин. Жумуш жок эмес теңиз. Азыр экинин биринде көлүк бар. Көчөдө жүрсөң де бирөөдү ала кетесиң бирден кийин. Бирок анын баарын Алла Таала биринчиден Алла Таала өз берекесин бермесе, берекесин бермесе, ал адамдын жыйнаганынан береке болмайт. Мемлекет жасайтын міндеттер бар, коомдун аткаратын міндеттери бар. Дегенмен акенин сесин калыпташтыруу, акенин мысын калыпташтыруу ол жекелеген тек акелердин мойнундагы жумуш сыяктуу. Әрине, ол әкенің ғой. Сізге әкеп, сіздің отбасыңызға барып, мен сіздіңге жасап бермеймін ғой. Сенің отбасыңды. Сенің отбасыңды не жұртқан мен білмеймін ғой. Әкенің өзінің міндеті. Әке бірінші өзінің міндетін білу керек. Мейлі ол жұмыс істесін, жұмыс істемесін. Бірінші ол әкелік парызын өтеу керек. Ана баланың сағын сындырмау керек баланың алдында. Әйелдің алдында өзін төмен түсірмеу керек әйел. Сонда ана артынан келе жатқан тұяғы біледі. Әке менің мынандай адам ғой деп. Ол ана жұдырғала жүгіріп тепкілеп, көзін көгеріп зорлық зомбылық көрсету бұл дұрыс емес. Ол айбары менен жана сөзү менен иси менен баланын алдында әкенің әйелдің алдында өзін көрсөтө билу керек. Отбасында кандай әке экен. Егер ол айбарлы әке болса, бала да соған қарап өседі, содан тәлім алады. Іс пен сөзі қабыспайтын әкелер бар. Көп. Көп іс пен сөзі қабыспайтын. Өтірік айтатын әкелер бар. Ез еркектер бар. Анжық. Мен білемін, өзінің туыстарының арасында да бар, жақындарының арасында да бар. Е, мына түйінді шешсең, сен еркексің ғой сен енді. Әйелім айтайын әйелім не дер екен дейді. Мен түже шыны керек мен шықпыртып боқтап кеткен кезінде болды еркегіңіз. Езі кесің деп. Бұл шын шығарып балағаттап кеттім енді. Еркек деген еркек болу керек қой енді. Қанша айтқан. Бұл жай бір элементарный дүниені шеше алмаса оны қалай еркек деп айтасың? Иә. Анау 90 жылдарғы тоқырауда отбасын асыраған қазақ аналары болды. Ала дөрбесін арқала тұрып. Күні кеше ғана мына көп балалы аналардың әңгімесінде биліктің алдына алып шыққан аналар болды. Осыған қарап отырып, кейде қазақтың еркегінен қыздар айбарлы ма деп ойлаймын. Айбарлы, ол кешегі жаугершілік заманда да болған. Жоңғар шапқыншылығында да болған. Бірақ ол кездегі еркектер еркегі жекпе-жекке шығатын тұрмын. Ана құртқалар, гауқарлар атқа мініп жауға қарсы шапқан. Нарғыздар өздері шапқан. Ол ана еркектердің жеңіліп баратқаннан емес, намыстан атқа қонған. Желтоқсанда да қыздар атқа қонды, білесің. Алдында жүрді еркектерді қорғап, желтоқсанда да. Қыз қылығымен тәтті ғой. Қыздан жауынгер жасау қоғамда. Менің жебі сол үлкен білмейді.
Бизди курткан Совет өкмөтү тагы да. Еркеккен айылдын правасы тең деп кыздар тракторго отургуздук. Кыздарга мал бактырдык. Космоско шырдык. Космоско шырдык. Мине содан тапкан пайдабыз биздин. Правасы тең деп. Энди правабыз тең деп биз багынбайт. Бирдиңиз. Рас кой. Багынбайт азыр. Энди заң солай. Яғни бугуп калуубуздун себеби еркектердин кыздардын. Эки жан айткандай корксаң бугуп кал деп төлөгөнгө айткандай азыр айыл айтып аузун жап мен чешем дейди. Болмаса бугуп кал дейди. Акиматка да барып жүргөн эркектер бармайт солардын. Эркектер эмес баспана жүргөн. Көрүндө өткөндө акиматтын эсигин сындырып жүрөт го болсо акиматтын айылдар. А солардын сурасын баарынын жолдоштору бар экен. А неге сол жерге эркек бармайт? Неге ал айылын алдыга салып коёт? Неге? Неге сол мен деп отсон, мен сонун сурайм. Неге? Демек эркек ээс. Айыл чечет, айылдын түйөт деген дурус эмес го. Я айналайын жер сура, он соты. Аламадың ба? Төрт бес еркек бар, әйелді чулатпай. Әйелдерін қойып, сөйлесейік деп бар сөйлес. Олар неге шықпайды? Сонымен біздің еркектердің қитыс әдеті бар, төңкеру керек. Қоғамды құрту керек, былығып кет, шылығып кет дейді. Оның өзін асханада ғана айтады. Оның өзін. Осындай әңгіме ғой айтып отырған. Бірақ іс жоқ қой. Іс жоқ. Ұят емес пе енді анау еркектерді апарып, әйелдерді апарып, әкиматтан чулат қой. Есе бала шағасын көтеріп жүреді дейді. Өз үйде жатады. Енді мысалға басқаны айтпай қояйын. Әулеметі төмен отбасыларға пәтер беріп жатыр нені жанына. Мына коттеджді қалашық. Коттеджді қалашықтан. Соның кейбір үйлерінің несі түсіп жатыр, еркектері бар. Енді соны тағы да әйелдерді шулатпай айналайын сылап алуға болады ғой енді басыңа. Сен күркеге зар болып жүрдің ғой енді. Ең құрса соны батпағын лақтап сылап осыған рахмет деп, осыған қанағат деп соны еркек сылап алуға болады ғой енді соны. Жоқ, тағы да әйелдерін жылады. Мына дұрыс жасамапты маған. Мына қайтан жасап бер, есігім алдына бақша кетін, не тәртіп бер дегеннің өзі. Бұл енді астамшылық қой. Естігенде ұяласың тіпті. Естігенде ұяласың. Баяғыда жиреншелер күркені тегіп жүр, өз үйім өнің төсегімде күркешенің ішінде де жатты ғой. Біз аға тағы да бір қабат мына хабарымызды қорытындылай отырып, үлгілі әкелердің бойындағы қасиеттерін бір саналмаға өтсеңіз. Үлгілі әкенің бойындағы қасиет. Үлгілі әкенің бойындағы қасиет. Бірінші, ол өзін өз ұстай білу, бірінші. Екінші, сөзін өткізе білу. Үшінші, мінезі болу керек. Төртінші, ол егесі үйдің болу керек, егесі. Осы төрт қасиет бірікпей, еркек еркек болмайды. Осы төрт қасиет. Енді осы қасиеттерге сай келетін әкелерді атап өте аламыз ба? Бар ғой оғанда. Бар, е? Бар. Мен мына Қанат Бекеевтерді білемін. 10 бала. 9 бала, 9 бала, 9 бала ғой деймін, 10 балам. Мен соларды жақсы араласам, қанды бәрі тұнып тұрған әкел. Не деген мейірім бір-біріне көмектесу. Соны бір-біріне сүйреліп көмектесіп жүрген. Жаңа бірінің несіне бір шап. Мен олармен қатар араластым. Мен таң қалдым. Не деген ауыз бірлік деп. Әзір 9 ағайын тұрма, 2 ағайында бір-бірін басы сыйыспай жатқандар бар. А аналар сондай бірін-бірі. Әйелдері де сондай бір-бірімен. Алла тағала сол үйіп беріп қойған ба? Жоқ, одан емес. Бәрі үлкені бар Қанат деген. Сол соған бағынады. Гүлия деген бар, Жәмила қазақша. Сол кісілер не айтады? Мынан былай жасау керек деп келеді. Міне отбасындағы бірлік деген, міне әкенің рөлі. Әкесінің орындағы әкесі ғой енді, әкесін де көзім көрдім мен. Шешесін де тірі әлі көрдім. Қарапайымдық айтып отыратын. Сол мен бір нәрсені таңғаламын. Мына батыс өңірлеріне барсаңыз, батыс Маңғыстауға, Қызылорда, Атырау жаққа барсаңыз, бұл жерде сөзім сөйлеу бар. Сөз тыңдайды. Кей жерге барсаң, үлкендердің жыраулық өнерді отырып, ас ішіп отырып, не жайып қойып, жыраулық өнерді тыңдайды. Міне тәлім мен тәрбие қайда жатыр? Тәлім. Ананың ішіндегі терме, толғау, тәлім, тәрбие, бағдарлық сол қатты қайран қалып келдім соған. Өрде сізден екі адам бір сөзге шешен, бірін-бірі сөзбен қағытып отырады. Сол сөз тоқтайды да, ана жеңілген адам, ана насихаттап отырады, ана мені үйтті деп. Мен осы қатты сүйсінген осы кезім болды осыған. Қызылордада да көрдім осындай нені. Бізде бар емес, жоқ емес, бар. Бірақ сабақтастық үзіліп қалды. Сұраңыз. Егер әке сөз басындағы әкелетін болса, біздің мына терме тоғаулардағы бәрі тұрып тұрған тәрбие ғой. Тәрбие. Отбасында әйелдің салақ әйел туралы айтады, еркек туралы айтады, мал таппайтын еркек жоқ, құранын айтып, ұл таппайтын әйел жоқ, тұрарын айт деп. Сол сөздік сөлді
қайтадан сығып әкемей. Әйге. Әй адам болуымыз қиын. Оңалмаймыз, оңалмаймыз. Мына дүниені бүлдіретін де сөз, біріктіретін де сөз. Осы сөз қадірі кен болмай қазақта. Сөз тыңдалмай, тыңдалмаған сөз жетім дейді ғой. Соны тыңдалмай. Еркектің еркегі бола алмайды. Рахмет. Айтақын аға, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне жетті. Сұхбатыңызға алғыс білдірем. Ісіңізге табыс тілеймін. Рахмет. Үйдегі сөз түзелмей, түздегі іс оңалмайды дейді дана халқымыз. Яғни сөз адам жанының айнасы. Сізбен біз тәрбиелеп отырған ұл қызымыз ұлағатты болсын десек, сөзіміздің салмақты, салиқалы болғанына баса мән берейік, қадірлі әкелер. Сіздермен эфирде болған әкелердің әңгімесі. Есендікпен жолығайық.